Азаматтардың тазалығына қызмет ету және білім алу үшін көпсалалық институттар қазіргі жүзеге асыру болып табылады. Оның орнына автоматты басқарудың жүйесімен жабдықталған өзара байланысқан климаттар мен тиімділіктер бар. Бұл қалада өмір сүруді жеңілдете отырып адамдардың арасындағы қашықтықты қысқарту үшін жасыл және экологиялық таза оңтайлықты қолдау дегенді білдіреді. Болашақ бұл табиғи жүйені өңдесе отырып әр қызметтегі теңдестірілген құрылымға негізделген тірі және даму қатынан ағза сияқты әзірленген қала. Астана халықаралық және жергілікті компаниялармен салынып қазақстандағы достықты бірлікті және бейбітшілікті нышанына еуропа мен азия арасындағы мәдени тұйығысқа айналды. Болашақ қаланың азаматтары сүйіктісіне көп уақыт арнау үшін мүмкіндік туғызу мақсатында технологияларды қолданатын қала. Болашақ бұл үйден шықпай-ақ әлеуметтік пайдалы қызметтерге қол жетімдікті алу мүмкіндігі дегенді білдіреді. Бұл компьютерлік тұжырымдама әр адамды төртінші ғасырмен жабдықтайды және Астананы 21-ші ғасырдың ең алдыңғы саяхат қалаларына айналдыра отырып қаланың өмірін жақсартады. Қазақстан стратегия 2020 атты үшін ұлттық бағдарламасын бастады. Бұл тиімді басқаруда халықтың әлеуметтік қорғалуын және салық жүйесін қамтамасыз етуге шағын және орта бизнесті қолдауға және инфрақұрылымды дамытуды жеделдетуге